Армысыз құрметті көрермен, 5-ші арна эфирінде Шарайна ақпараттар қызметі студияда мен Арман Қазыбек. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Зардап шеккен үш кенші ауруханадан шықты. Жұмыс берушіге қойылған 12 талап әлі де талқылану үстінде. Келесі жылдың ақпан айынан бастап жол жүру үшін сараланған тариф енгізіледі. Қаламызда Pfizer вакцинасын алғашқы күні 31 адам алған. Екпе салу жалғасуда. Зардап шеккен үш кенші ауруханадан шығарылды. Сонымен қатар ArcelorMittal Теміртауда келісім комиссиясының кезекті отырысы өтті. Онда шахталар мен көмір өндірушілері кәсіподағының өкілдері кеншілер жағдайын жақсартар, нақты талаптарды алға тартуда. Кен орнында болған төтенше жағдайдан кейін зардап шеккен кеншілер жұмысқа оралу жайлы нақты ештеңе айта алмады. Бірі әлі ой үстінде болса, 62 жасар Елайдын Зейналов үзілді кесілді жұмыс жасамайтынын айтты. Нет. Жоқ болды, қаламаймын. Мен барлығын көрдім, сол жетеді. 35 жылда мұндай жағдайға бірінші рет тап болып тұрмын. Шахта деген өте қауіпті. Біздің шахтаға түсуіміздің өзі қауіпті болып саналады. Барлығы бұдан кейін қорқатын болады. Шахта өте қауіпті, солай болып қалады. Үшінші кенші журналистермен сөйлесуден бас тартты. Жолдастары қайтыс болғаннан кейін моральдық тұрғыда өз-өзіне келе алмауда. Жұбайы болса, аман қалған екі адамның өмірін осы азамат құтқарды дейді. Кеншілер дәрігермен Тау-кен құтқарушыларға өз алғыстарын білдіруде. Алайда олар әлі де толық ем-дом қабылдауы керек. Метанмен уланудың салдарын болжау мүмкін емес дейді дәрігерлер. Кеншілердің қазір қол жеткізгісі келетіні жалақыны 35%-ға арттыру. Бірақ ArcelorMittal Теміртау басшылығы бұл соммаға келіспейді. Дәл осы мәселе келісім комиссиясындағы ең күрделі мәселе. Екінші талап зейнетке шығу жасын төмендету. Қорқып тұрған жоқ, бірақ бұл жерде жақпай. Тут получится. Ну. Стой. Если получится, желательно болмай. Бармай. Қазіргі жағдай жақсы. Кәсіподақ зейнет жасына 50 жасты бекітуді ұсынуда. Кеншілер үшін зейнетке шығу жасын төмендету туралы мәселе үкіметке жіберілді. Жауап күтілуде. Келісім комиссиясы 11 қарашадан бастап отырыс өткізіп жатыр. Жұмыс беруші тарап шахталардағы жабдықтар, қосалқы бөлшектер мен материалдар бойынша техникалық аудит жүргізуге уәде берді. Кеншілер оның жетіспейтіндігін де мәлімдеген еді. Енді қаза тапқан 6 кеншіге шахтаның жанында немесе абайда мемориалдық ескерткіш белгі қойылғалы жатыр. Қайтыс болғандардың отбасылары үшін компания пәтер сатып алуға уәде берді. Талаптардың қалған тармақтары әлі де талқылануда. Жандос Бақытұлы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Қала әкімі Ермағанбет Бөлекбаев биылғы жылы жөндеуден өткен аулалар мен футбол алаңдарының жай күйін бағдарлап қайтты. Қарағандыда осы жылы 55 балалар алаңқайын және 12 футбол алаңын көркейту көзделіп, айтарлықтай жұмыстар атқарылған. Елді мекендерде көркейту көгалдандыру бағдарламасының орындалысы турасында тілші әңгімесінде. Қала басшысы алдымен Октябрь ауданында жаңадан жасақталған футбол алаңының төсемін қолданылған жабын сапасын қарады. Балақайлар игілігіндегі аумақты допты қақпаға бағыттап та байқастады. Биылғы жыл Октябрь ауданында елді мекендерді көркейту көгалдандыру бағдарламасы бойынша 226,2 миллион теңге 10-нан астам футбол алаңын көркейтуге бөлінген. Аталмыш футбол алаңдарын аула клубтары бар тұрғын үйлер аумағына жасақтаған. Екі мердігер компания бұл ауданда футбол алаңдарын жасақтауға кірісіп, бүгінде алаңдарға жасыл жабын төселген, кеспектас, жарық шамдары орнатылып қоршалған. Келер жылға да біз өзіміз үшін осындай жоспар белгілеп отырмыз. Әрбір аула бойынша алаңдарды қалпына келтіретін боламыз. Және біз бұл жұмыста қаланың шеткері жақтарын қамтуға тырыстық. Мәселен, Озинкада жұмысшылар кентінде, Жіби аумағында да ауланы қалпына келтірдік. Федоров аумағында мұндай алаң болмады, ол аумақта жасақтадық. Аулаларды осылайша сапалы қалпына келтіретін болсақ, мұндай аулалар 10 шақты жыл қалпын сақтап тұратын болады. Жөндеуді де көп қажет етпейді, ал жалпы бізде жөндеу жұмыстарына қаржы көп кетеді. Октябрь ауданында жалпы саны 12 футбол алаңы және 55 балалардың ойын алаңы көркейтіліп қолданысқа берілген. Ал Қазбек би ауданына қарасты 3 секторда қала, оңтүстік шығыс және Михайлов аумағы бойынша жалпы қарасы 53 балалар алаңын көркейту жоспарланыпты. Бүгінде футбол алаңы мен балалар алаңдары бойынша да жалпы шаруа тамамдалған. Біз өзімізге алдымызға мақсат қойдық. Жыл сайын шамамен 500 миллион теңгені көркейту жұмыстары үшін іздестіріп, сол қаражатқа қалпына келтіру жаңарту жұмысын жүргізбекшіміз. Бұл бір реттік акция емес. 5 жыл өткен соң ол жұмыстың жақсы жетістігін көреміз.
Айтары бил тұрғындар өтінішіне орай балалар алаңдарының аумағы ұлғайтылыпты. Өткен жылдары 100 шаршы метр болса, биылғы төселген балалар алаңының аумағы 300 шаршы метрді бойлаған. Ондағы ойын элементтері де көбейтілді, дейді аудан әкімінің орынбасары. Атап айтсақ, алаңдарға жасанды шөп төселіп, балалардың ойын кешені, әткеншектер, құммен ойнайтын арнайы алаң, қозғалысы шектелген балаларға арналған. Модульді дала тренажерлары құрылымы темірден жасалған орындықтар орнатылған. Қала бойынша 9 бригада ойын алаңдарын көркейтіп жабдықтауға жұмылыпты. Ал футбол алаңдар десе, Қазбек би ауданында биыл 7 футбол алаңын жаңадан төсеген, 10 алаңды қалпына келтірген. Полностью по району Казбилна 70. Қазбек би атындағы аудан бойынша бізде 71 футбол алаңы бар, 40 алаңның жағдайы қанағаттанарлық деңгейде. Жаңадан міне 7 алаң құрылуда. Ал келер жылы аудан бойынша тағы 10 футбол алаңын жасақтаймыз. Шахтер мекемесі балансынан алған футбол алаңдарын жөндеп қалпына келтіреміз. Футбол алаңдарды іске қосқан соң ол алаңдардың 2 жылдық кепілдік мерзімі бар. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Келесі жылдың ақпан айынан бастап жол жүру үшін сарыланған тариф енгізіледі. Қарағанды автобустарында жол жүру ақысын электронды төлеуге арналған терминалдар орнатыла бастады. Жүйе іске қашан қосылмақ? Тұрғындардың төлем карталарын сатып алу қарқыны қандай? Жергілікті атқарушы билік жаңа инновациядан не күтеді? Толығырақ алдағы сюжетте. Қазіргі уақытта Қарағанды қаласының автобустарында электронды жолақы төлеу жүйесі енгізілуде. Өткен аптада 70 автобусқа арналған 140 бірлік терминалдың бірінші партиясы келіп түсті. Жұмыс жүргізу кестесіне сәйкес барлық жабдықтарды орнатуды 2021 жылдың қараша айында аяқтау жоспарлануда. Он ай туралы біз қала бойынша, оның ішінде осы жерде де қазір мынау әлеуметтік жағдайлар жаңа кісілерге беретін карточкалардың бәрін таратып жатырмыз. Бүгінгі күні 53 мыңнан астам таратып болдық. Ол әлі жұмыс жүріп жатыр. Біздің жоспар бойынша желтоқсан айынан бастап тестовый режиме осы жаңағы электрондық билетті жүргізу тестовый варианты желтоқсан айында бастайтын боламыз. Картасыз жол жүру құны қандай болатыны туралы әзірге нақты ақпарат жоқ. Сараланған тариф бойынша сараптамалық қорытындылар, қоғамдық кеңестің мақұлдауы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптама алынды. Кейіннен әділет органдарында тіркеу үшін тарифтерді келісу бойынша мәслихаттың шешімі күтіліп отыр. Өндірісте 300 мың дана карта бар, оның алғашқы партиясы Қарағандыға 134 мың дана көлемінде түсті. Оның ішінде 100 мыңы жеңілдік карталары болып табылады. 7 мен 15 жас аралығындағы балалар, зейнеткер, әлеуметтік жеңілдік карталары рәсімдеу бойынша статистика жүргізілуде. Олардың жоспарлы 176061 картасын 58 мыңға жуық адам рәсімдеген. Жалпы қала бойынша 9 жерде бар, оның ішінде бәрі мынау микрорайондарда орналастырғанбыз. Жақын жерде адамдарға майқұдық, сортировка, пришахтинск, жаңағы қаланышы сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жеңілдік карталарын сату пункттерінен басқа қалада стандартты карталарды сатуға 59 нүкте қарастырылған. Бұл Сарырқанан дүкендер желесінің пункттері, Секало жеке кәсіпкерлігі киоскілері, сондай-ақ супермаркеттер. Жергілікті атқарушы билік электронды төлем жүйесін енгізуге үлкен үміт артады. Ендігі жылдың ақпан айынан бастап жаңа дифференцирован тариф қоямыз, 80 теңге, 150 теңге. Сол бәрі сол электронды. Оны бізге не береді? Біз көреміз, қанша адам жүріп жатыр, қандай маршруттар біз өзгертуіміз керек, немесе өзгертпеуіміз, немесе көбейтуіміз керек. Өйткені қала үлкен, маршрут көп, сондықтан осындай жұмыс жасайтын боламыз. Енді көп жылда күткен бұл мәселе болатын, қазір шешім тауып жатыр. Арман Қазбекұлы, Оксана Митюхина, Данил Заславский, 5-ші арна. Жоба әзірлеп, грант ұтып ал. Бұқар Жырау ауданында жастар кәсіпкерлігін дамытуды ынталандыру бойынша 500 мыңнан миллион теңгеге дейін қаражат бөлу жұмыстары жүргізілуде. Кәсіпкерлік мақсаттағы қайтарымсыз қаржы қызықты және іске асатын бизнес жобаларды жүзеге асыруға беріледі. Толығырақ сюжетте. Абай Төлейханов, Бұқар Жырау ауданының жас кәсіпкері, ол жастар кәсіпкерлігін дамыту және қолдау үшін Бұқар Жырау ауданы әкімінің гранттар бағдарламасы бар екенін және оның ондаған жерлесі оны сәтті пайдаланғанын естіп білген. Осыдан соң Абай да кәсіппен айналысу идеясын ойға алған. Сидел также в столовых. Шынымды айтсам, мен бұл бизнес идеяны басқалардан көріп қызықтым. Өткен жылы теледидарда жас кәсіпкерлердің өз жобасын ұсынып, грант ұтып жатқанын көрдім. Оларға деген қолдаудың барын ұқтым. Мен өзімді сынап көруге бел будым. Шынымды айтсам, ешқандай жоспар болған жоқ. Асханаларда отырғанда айналама қарап, мінсіз тағамдандыруды қалыптастырам деп армандайтынмын. Маған осындай мүмкіндік бұйырды. Сәйкесінше мен бұның бәрін жүзеге асырдым.
Абай алдымен болашақ бизнес асхананың жобасын ойша жасаған, содан кейін оны қағазға көшіріп, қажетті кеңестер алып жетілдірген. Артынша Бұқаржау ауданы әкімінің гранты байқауына қатысуға өтінім беріп жеңіп алған. Ақысыз негізде алынған миллионға өз қалтасынан тағы 1,5 миллион теңге қосып, кәсібінің нәсібін көріп жүрген жайы бар. Ағымдағы жылы ұйымдастырылған бірінші байқауда жастар кәсіпкерлігін қолдауға 15 миллион теңге бөлінді. Байқау жазда өтіп, оған 43 адам өтініш берді. Нәтижесінде 17 адам жеңімпаз атанды. Жоба қазіргі күні сәтті жүзеге асырылуда. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі аясында қазір екінші байқау кезеңі өтуде. Оған 10 миллион теңге бөлініп, 30 адам өтініш берді. Екі аптадан кейін біз грант иегерлерін анықтайтын боламыз. Ауданда жастар кәсіпкерлігін дамытуға үлкен көңіл бөлінеді, және бұл ретте жас креативті адамдарды дамыту және қолдау үшін аудан әкімінің гранттары үлкен маңызға ие. Кеңес беру, түсіндіру жұмыстары тұрақты негізде жүргізіледі. Жастарға бастау бизнес жобасы бойынша кәсіпкерлік негіздеріне оқытудан өту ұсынылады. Тек осы жылы ғана бұл мүмкіндікті 28 адам пайдаланды. Оқудан кейін бизнесті дамыту үшін шағын несие алуға, немесе нәтижелі жұмыспен қамтудың және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың еңбек бағдарламасына қатысты. Бизнес жобаны іске асыру үшін өтеусіз грант алуға болады. Әкім грантына үміткер көптеген қызықты жобалар болды. Олар автокинотеатр ашу, қоқысты қайта өңдеу, үй жағдайында шағын жасыл өсіру және тағы басқалары. 2018 жылы байқауға қатысқандардың саны 7 адам болды, бірақ сәйкесінше грант сомасы да аз болды. Биыл тілек білдірушілер саны 3-4 есеге артып отыр, себебі қазір ақпараттық кеңес беру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Біз барлық ауылдық округтерді аралаймыз, мониторинг және мобильді топпен бірге жастарға қажетті кеңестерді береміз. Бұқаржау ауданының әкімдігі осындай жобалармен барлық ауылдық округтерді жұмылдыруға, жұмысы және НИТ санатындағы жастарды қызықтыруға тырысады. Осындай грантпен кәсібін бастаған Абайдың бүгінде үлкен жоспарлары бар. Ол мұнымен тоқтап қалмақ емес. Я хочу все реализовать, также хочу сделать. Болашақта ойлағанымның барлығын жүзеге асырғым келеді. Шығыс асханасын ашқым келеді. Қазір Алматы Астана қаласының аспазшыларымен келіссөздер жүріп жатыр. Мен бұл асхананы кеңейтуге үміттенемін. Ботақара кентінде барлығын Қарағанды қаласындағыдай жасағым келеді. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағандыда жас аналар мен жас өспірімдердің вакцинациясы басталды. Қаламызда Pfizer вакцинасын алғашқы күні 31 адам алған. Олар екпенің қауіпсіз екендігіне қаншалықты сенімді? Өздерінен сұрап көрдік. Қарағандыда қазір 12-17 жас аралығындағы балаларды, жас өспірімдерді, сондай-ақ жүкті және босанған әйелдерді вакцинациялау науқаны жүріп жатыр. Оларға америкалық Pfizer вакцинасы салынады. Халықтың бұл жөнінде ойы екі тарапқа бөлініп, қызу талқыға ұласқан. Қарсы көзқарастағы бір топ вакцинаны әлсіз және жас ағзаға енгізуден қауіптенеді. Дәрігерлер оларға Pfizer-дің тәжірибеден өткен сенімді препарат екендігін айтып жеткізуде. Бұл енді ғана бізге Европадан келген Pfizer комбинативті вакцинасы. Бұл әрине ата-аналар бұл үшін жаңағы уайым шегеді балалар үшін. Сондықтан әлі қорқыныш бар. Бірақ біз шақырған адамдардың көбісі қазір келісіп жатыр. Денсаулық сақтау ұйымы өз тексерісінен өткізген біріншіден, яғни бұл балаларға салынатын болғандықтан, яғни бұл вакцинаны балаларға жасаған деген сөз. Вакцинация ерікті түрде жүргізіліп жатыр. Жасөспірімдер мен аналар вакцина алуға өздері ниеттеніп келді. Олардың көбі COVID-19-ның зардаптарына тікелей куә болғандар, сондықтан екпенің бүгіндегі қажеттілігін жақсы түсінеді. Мен мектепке барамын, адамдармен сөйлесемін және халық көп шоғырланған жерлерде жүремін. Сондықтан вакцина менің вирус жұқтырып алмауыма аз да болсын үлесін қосады деп сенемін. Бұл маған алаңсыз адамдармен қарым-қатынас жасауға мүмкіндік береді. Во-первых, я мама двоих детей. Мен екі баланың анасымын, далаға жиі серуендеуге шығамын. Сол себепті өзім қорғансам, балам да аман болады деп ойлаймын. Мен бұл вирустың салдарын өз көзімен көргенмін, оның қаншалықты қауіпті екенін түсінемін. Я привык считать, что әке жағынан туыстарым да коронавируспен ауырды. Олар ауруды қалай өткергендерін айтып берген. Сонда мен тура сол тәжірибені қайталағанша оның ертерек алдын алған жөн деп шештім. Дәрігерлердің айтуынша, балаларды вакцинациялау білім беру ұйымдарында жүргізілмек. Мектептер қажетті температура режимі сақталған, тоңазытқыштармен жабдықталған. Айта кетейік, қазір Қарағандыда Pfizer вакцинасы екі жерде, Кеншілер даңғылы 78 мекенжай бойынша нөмір 3-ші емханада және Лабады көшесі 43 мекенжайындағы қалалық алғашқы медико-санитарлық көмек көрсету орталығында алуға болады. Ақнұрмыз Атаева, Ирина Нинашева, Николай Шевелев, 5-ші арна. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының өкілдері Pfizer вакцинасын сақтауға арналған төмен температуралы мұздатқыш камераларды Қарқаралы және Қаражал қалаларының, сондай-ақ Жәрем кентінің медициналық мекемелеріне жіберді.
Жабдық вакцинаны қажетті температурада минус 86 градусқа дейін тасымалдауға және сақтауға мүмкіндік береді. Толығырақ алдағы сюжетте. Естеріңізге сала кетейік, екі апта бұрын ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы Қарағанды облысының барлық өңірлеріндегі емханалар мен ауруханалар үшін Pfizer вакцинасын тасымалдауға және сақтауға арналған мамандандырылған медициналық техниканың 97 бірлігін сатып алған болатын. Бұл стационарлық тоңазытқыштар сонымен қатар вакцинаны тасымалдауға арналған портативті жылу контейнерлері болып табылады. Установили, специалистам объяснили, как оно будет работать, в каких условиях, генераторы, все у нас на готове, если при отключении света, то, в общем, все индикаторы рабочего состояния. Pfizer вакцинасын сақтауға арналған мұздатқыштар мен толық қамтамасыз ету үшін жабдықтар қалалар мен аудан орталықтарына жеткізілуде. Өркен жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Өркен Кентөбе өкілдігінің мүшелері мұздатқыш жабдықтарды беру үшін Қарқаралы орталық ауруханасына барды. Компания әлеуметтік жауапты коронавирустық инфекцияның пандемиясымен байланысты жаңа сын-тегеуріндерге дайындалып жатқаны атап өтілді. Индикаторы все высвечивается, все это нам соединили, показали специалистам. Бұл Кентөбе кенішінің қызметкерлері үшін ғана емес, сондай Қарқаралы ауданының тұрғындары үшін де үлкен көмек деп атап өтті Қарқаралы ауданының аудандық орталық ауруханасы директоры Светлана Сүлейменова. Қарқаралы ауданда тіркелген халық тіркелімі бойынша 29,5 мың адам тұрады. Кәсіпорынның вақталық қызметкерлерімен бірге шамамен 35 мың адамды құрайды. Вакцинация бригадасы күн сайын барлық шалғай емдеу мекемелеріне барады. Иммундау үйлер мен қыстаулар бойынша да жүргізіледі. Өркен Кентөбе өкілдігінің директоры Леонтий Русанов бөткендей, олардың кеніші Қарқаралы ауданда орналасқан. Қызметкерлердің көпшілігі осы аймақтың тұрғындары, сондықтан компания қызметкерлерді олардың жақындарын, көршілерін уақытылы вакцинациялауға мүдделі. Вакцинацияға көп көңіл бөлінді. Қызметкерлерді үгіттеу және көтермелеу көрсеткіштің 95%-на қол жеткізуге мүмкіндік берді. Бұл жылжымалы мұздатқыш, ол вакцинация бригадаларының шығуына қызмет етеді. Сондықтан бұл камера автомобиль аккумуляторының астында жұмыс істейді. Темекі тұтатқыш орын арқылы енгізіледі. Сондықтан Қарқаралы ауданының ең шалғай жерлеріне тұрғындарды жедел вакцинациялау үшін баруға болады. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы өкілдері сондай-ақ Қаражал қаласының орталық аудандық ауруханасына және Жәйрем кентінің ауруханасына барып, дәрігерлерге көлемі 100 литр стационарлық мұздатқыш камераларын және баламалы қуат көзі бар екі портативті мұздатқыш бокстарын берді. Мұның артықшылығы ол автомобиль желісіне қосылады және оны тасымалдауға болады. Егер біз алыс кәсіпорындарға немесе ұйымдарға баруымыз керек болса, біз вакцинаны осы жерге қойып, процедураға апара аламыз. Мұндағы дәрігерлер коронавирустық пандемияны барлық халықпен жеңген кезде мұздатқыштар температураның ерекше жағдайларын қажет ететін басқа дәрі-дәрмектерді сақтау және жеткізу үшін қолданылатын болады дейді. Өркен атасу өкілдігінің директоры Маратбек Бакенов атап өткендей, Қаражал мен Жәйрем бұл бір өңір болып табылады және көрші дәстүрі бойынша бұрыннан бір-біріне көмектеседі. Біз барлығымыз өндіріс орнында тұрып қалмау үшін өз жұмысшыларымызға қамқорлық жасаймыз. Егер өндіріс болса, онда жалақы сәйкесінше сақталады. Сондықтан Қаражалда біздің Өркен атасу кәсіпорнымыз алғашқы 100% вакцинацияланғандардың қатарына кіреді. Бүгінгі күні кәсіпорында вакцинаның екінші компонентімен 922 адам егілді. Жәйрем кентіндегі орталық аудандық аурухана одан әрі ынтымақтастыққа үміт білдіріп отыр. Әсіресе осындай қиын сәтте қолдау көрсеткеніңіз үшін көп рахмет. Олар жабдықты қабылдап алды. Сіздің қызметкерлеріңізге рахмет. Олар бізге жабдықты орнатып берді. Арман Қазбекұлы, Данил Заславский, 5-ші арна. Дүниежүзілік жетіске қарсы күрес күні қарсаңындағы айлық аясында баспасөз мәслихаты өтті. СПИД орталығының мамандары аймақтағы ауру ахуалы жайлы айтып, ғасыр індетін жұқтырмаудың амалдарымен бөлісті. 1 желтоқсан дүниежүзілік жетіске қарсы күрес күні. Осыған орай айлық шараны қолға алған Қарағанды облыстық жетіс орталығында баспасөз конференциясы өтті. Бүгінде аймағымызда осы инфекциямен 3000-нан артық адам тіркелгендігі айтылды. Ал осы жылғы көрсеткішті былтырғы жылмен салыстырсақ, биыл жұқтыру жағдайларының төмендеуі байқалады деп отыр дәрігерлер. Осы биылғы жылы 10 айдың ішінде 342 жаңа жағдай тіркеліп отыр. Егер де бұны былтырғы жылмен осындай аумақта қарайтын болсақ, 10 айдың ішінде 33 жағдайға кем тіркеліп отыр. Яғни бұл шамалы бұл тіркелудің төмендеу бағытын көрсетеді біздің облысымызда. Жит жұқтырылған иммун тапшылығы синдромы бүгінгі күні аса өзекті мәселелердің бірі. Оның әлемде жайлап жатқанына 40 жыл болды. Бұл инфекцияның үш берілу жолы бар. Жыныстық, парантериалды, яғни қан арқылы және анадан балаға вертикальды жолмен жұғуы мүмкін. Мамандардың айтуынша ең көп жағдай жыныстық жолдың есебінде. Айта кетейік, биыл тұрғындар жит орталығында дәрігерлердің кеңесін тегін ала алады.
Биылғыны ашық есік арқылы біздің центрдаға әрбір келген адам тегін мөлшерде осы психолог, гинеколог, кожевенеролог, терапевт сияқты мамандардан тегін консультация алуларына болады, және де өздерінің жетіс жаңағы статусын білуге болады тексерілу арқылы, экспресс-тест болсын, немесе иммуноферменттік анализ ретінде болсын. Осындай көптеген шараларды дайындап өткізбек болып отырмыз. Бүгінде сапалы емдеудің арқасында жұқпасы бар адамдар қалыпты өмір сүруге, дені сау балаларды дүниеге әкелуге және вирустың таралуынан қорықпауға мүмкіндік алған. Дүниежүзілік жетіске қарсы күрес күні қарсаңында Қарағанды облысы бойынша халықтың инфекция және оның алдын алу жолдары туралы білімін арттыру үшін бірқатар іс-шаралар жүргізілуде. Жезқазған қаласында жетіс орталығы бөлімінің мамандары студенттермен ақпараттық білім беру жұмыстарын ұйымдастырмақ. Балқаш қаласында ашық есік күні өтеді. Ал Теміртауда сенің таңдауың, сенің өмірің, нашақорлық пен инфекцияның алдын алу жолдары мәселелеріне арналған фото көрме жоспарланып отыр. Еске сала кетейік, қандай да бір сұрақтар туындаса, сіз әрқашан Нанжерская көшесі 37 мекенжай бойынша көмек ала аласыз. Ақнұр Затаева, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қаламыздың барлық жаңалықтары Қарағанды хабарында. Наурыз айында өз жұмысын бастаған жаңа газет қала аумағында кеңінен тарап, өз оқырмандарын таба білген. Бүгінгі күннің өзінде 4000 тиражы жарық көрген. Сараптамасы мен сақа оқырманның есінде сақталған жаңа газет туралы келесі де. Қарағанды хабары газеті тәуелсіздіктен бері тұңғыш ашылған қазақ тіліндегі қалалық газет. Оның алғашқы саны Октябрь ауданына Алихан Бөкейхановтың есімі берілгені жайлы сүйінші хабармен бастау алған. Бүгінде қаламыздың барлық жаңалықтарын осы газеттен оқуға болады. Онымен қоса түрлі қызықты айдарлары ел көңілінен шыққан. Сонысымен де сұранысқа ие, және де жазылу бағасы да халықтың қалтасына жаққан. Сейчас активно идет. Бүгінде Қарағанды хабары газетіне жазылу белсенді жүріп жатыр. Жазылу бағасының қол жетімде екенін атап өткім келеді. Тұрғындар үшін бар болғаны 2667 теңге 20 жсн. Кәсіпорындар үшін 5667 теңге 20 жсн-ді құрайды. Газетке жазылу үшін Қазпоштаның кез келген бөліміне жүгіне аласыз, немесе баспа үйіне келсеңіз болады. Әлеуметтік желі қарқынды дамып, газет оқырмандары біраз саябырсаған заманда Қарағанды хабары газеті ұтымды ой тауып, өзгелерден өзгеше әдіске көшкен. Басты бет, бүгін руханият секілді айдарлардан бөлек, әр басылым сайын салмақты сұхбаттармен елді қуантуда. Онымен қоса сериялық мақалалар да жарық көруде. Болашағы бұлыңғыр деп болжам жасаған газет басылымдарына ерекше тыныс әкелген Қарағанды хабары елді елең еткізер ақпарлары мен халықтың базынасын жазудан аянып қалмауда. Газеттің сайттардан біздің ерекшелігіміз, мысалға бізде Қарағанды қаласында қаншама телеарна бар, сайттар бар, ақпараттық агенттіктер бар, олар болып жатқан жаңалықты бірден хабарлап қояды, яғни біз аптасына бір рет шығамыз. Біздің ерекшелігіміз сол оқиғаларды, болып өткен оқиғаларда неге болып жатыр, неліктен болып жатыр, бұны ары қарай қалай шешу керек деген тақырыпта біз сараптамалар ұйымдастырамыз. Яғни сайттарда қысқа жаңалықтарды оқып танысатын болса, оқырман апта соңында, апта ортасында біздің газеттен оны ары қарай жалғасын табады. Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деген Алихан Бөкейхановтың сөзін ұран еткен газет бүгінде тек мемлекеттік тілде жарық көруде. Қалалық газеттің оқырмандар саны күн санап артып, тіпті аудандардан да жазылушылар табылуда. Газеттен бөлік арнайы сайтта ашылып жұмыс жүргізілуде. Келешекте әлеуметтік желі арқылы қарқынды жұмыс жасалады, дейді газет басшылығы. Онымен қоса жарнамаға да арнайы айдар ашылмақшы. Жандос Бақытұлы, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна. Президенттік олимпиаданың жеңімпаздары білім гранттарына ие болады. Қарағандыда жаратылыстану математикалық бағыт бойынша оқушыларға арналған 14-ші президенттік олимпиаданың қорытынды кезеңі басталды. Толығырақ сюжетте. 14-ші президенттік олимпиаданың соңғы кезеңінің салтанатты ашылу рәсімі 15-ші қараша күні академик Евгений Арсланұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінде өтті. Олимпиадаға еліміздің барлық өңірлерінен 11-12 сыныптардың 180 оқушысы қатысты. Олар білім шыңының биігіне шығуға таласты. Оқушыларға 4 пән бойынша тапсырмалар берілді. Олар математика, физика, химия және биология. Дарын орталығы жыл сайын өткізетін зияткерлік байқау еліміздің дарынды оқушыларын анықтауға және олардың әлеуетін іске асыруға қолдау көрсетуге көмектеседі. Бұл президенттік олимпиада биыл 14-ші рет өткізіліп жатыр. 2008 жылдан басталған бұл олимпиада. Сондықтан да бұл олимпиадаға жаратылыстану математикалық бағыттағы әр мектептің 11-ші сынып, 12-ші сынып оқушылары қатыса алатын олимпиада. Бұрын соңды республикалық халықаралық олимпиадаларға қатыспаған оқушылар қатыса алатын олимпиада бұл.
Олимпиада 3 кезеңде өтті. Аймақтық, іріктеу және республикалық. Алғашқысы 42 айында өтті. Оған республиканың барлық өңірлерінен 3000 оқушы қатысты. Іріктеу кезеңі 22 қазанда бір мезгілде. Барлық облыс орталықтарында және республикалық маңызы бар қалаларда өтті. Қорытынды республикалық тур 15-18 қараша аралығында өтеді. Хочу поблагодарить организацию. Дарын орталығына осында үлкен олимпиадаға қатысуға мүмкіндік бергені үшін алғыс айтқым келеді. Және де барлық олимпиада барысындағы академиялық адалдығы үшін де алғыс айтамын. Кейін жоғары оқу орнына түскен кезде жеткен жетістігім қатысқан сайыстарым осының барлығы өз көмегін тигізеді деп ойлаймын. Президенттік олимпиадаға қатысушылардың жұмысын халықаралық олимпиадалардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері, республиканың жетекші жоғары оқу орындарының студенттері, магистрлері және PhD докторлары бағалайтын болады. Барынша әділеттікті қамтамасыз ету үшін конкурс онлайн түрде көрсетілетін болады. Бейнетрансляцияға сілтемелер Дарын республикалық ғылыми практикалық орталығының аккаунттарында ұсынылады. Жандос Бақытұлы, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар реті осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман, сау болыңыздар.